Ақтөбеде 38 мың адам баспана кезегінде тұр. Жыл сайын өңірде 800 мың шаршы метрден аса тұрғын үй пайдалануға беріледі. Бірақ кезек саны азаяр емес. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаев осылай деп мәлімдеді. Өңір басшысы Астанаға келіп журналистермен кездесу өткізді. Рухани жаңғыру бағдарламасының аймақта қалай іске асып жатқанын да тілге тиек етті. Аймақ басшыларының Астанаға келіп рухани жаңғыру бағдарламасының іске асуы жайында баяндау дәстүрге айналды. Бұл жолы атқарылған жұмыстарда Ақтөбе облысының әкімі сөз етті. Бердібек Сапарбаевтың айтуына қарағанда тындырылған шаруа жетерлік. Мәселен, биыл облыста бақытты бала жылы жарияланды. Жоба аясында кәсіпорындар мен мемлекеттік органдар ата-ана қамқорлығынсыз қалған мыңға жуық балаға көмек қолын созды. Үш айдың өзінде мерімді жандар балалардың тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі шоттарына 210 миллион теңге аударған. Бұдан бөлек жыл басынан бері 25 жетімге баспана берілді. Мүмкіндігі шектеулі бүлдіршіндерде қамқорлықтан кенде емес. Біз үшін мынау жарым жан балдарға көмек жағдай жасау үлкен міндет. Біз бірінші рет Ақтөбе қаласында осы жарым жан балдарды қабылдайтын 250 орындық балабақша ашып отырмыз. Оның да сол кәсіпкердің қаржысына салынған. Одан кейін мына біздің балдардың жыл бойы сабақ оқып, демалуына жағдай жасау баяғы артек сияқты. Қазір енді бір кәсіпкердің көмегімен ол жұмысты біз енді қолға алдық. Жылдың енді аяғына дейін бітіреміз. Сондай-ақ мерім әлеуметтік бейімдеу орталығы ашылды. Онда балалар үйінің 16 мен 29 жас аралығындағы 110 түлегі тұрады. Қазір демеушілердің қаражатына мүгедек балаларды емдейтін ғимарат салынып жатыр. Тағы жеңіл атлетика сарайының құрылысы басталды. Биыл 2,5 мың адам сиятын мұз айдыны мен құны 1 миллиард теңгеден асатын неке қию сарайы пайдалануға берілмек. Жалпы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында аймақта құны 12,5 миллиард теңге болатын шамамен 90 жоба іске асқан. Енді ағымдағы жылы тағы 60-қа жуық спорт және мәдениет кешендерінің құрылысы қолға алынбақ. Ақтөбе өлкесіне көп нысандар демеушілікпен салынып жатыр және салынды да. Мысалы атап айтатын болсақ, өнер орталығы 1200 орындықты Ақтөбе батыс өңірінде жоқ концерттік зал, сонымен қатар жекпе-жек сарайы, аналарға тағзым секілді үлкен-үлкен объектілерді макеттерін алып келген болатынбыз. Облыс басшысы Ақтөбедегі өзекті мәселе баспана машақатына да мән берді. Бұл ретте 7-20-25 бағдарламасы табысы төмен азаматтардың пәтерге қол жеткізуіне көмек болатындығын алға тартты. Ал студенттерге қолайлы жағдай жасау үшін 3000 орынға арналған 10 жатақхана салу жоспарда бар. Біздің көптеген жас жерлестеріміз осы Астанада, Алматыда, Пекинде, Орынбырда, Мәскеуде оқиды. Оларменен байланыс жасау, біз олармен енді кездестік. Біздің ең негізгі мақсатымыз, олар енді мемлекеттің есебінен оқып атқаннан кейін оқуды бітіргесін қайттан Қазақстанға, оның ішінде Ақтөбеге қайту. Бізде акция бар, мен ақтөбелікпін деген, қазір енді ол жұмыс жалғасын тауып жатыр. Қазір Ақтөбе облысы елорданың 20 жылдығына арнап, бейбітшілік қақпасын тұрғызып жатыр. Құрылыс жұмыстары шілде айында аяқталуы тиіс. Назерке Әбдірахманқызы, Асхат Қарақойшиев, хабар 24, Астанадан.